Сұранысы артқан сала. Бүгін Алматыда продюсер мамандығы жайында алғашқы қазақша кітаптың тұсауы кесілді. Туынды отандық кино мен телевизия продюсері болғысы келетін жанға арналады. Яғни белгілі бір идеяны жүзеге асырудың жолдары одан пайда табудан бастап кеңсе жұмыстарын жайғастырып, түсірілім технологияларын меңгеруді үйретеді. Жаңа кітап жайында толығырақ тілшіміз Салтанат Шырынхан тарқатсын. Ана тілімізде кітаптардың күн сайын саны артып жатыр, яғни әңгіме романнан бөлек белгілі бір салаға қатысты да туындылар орысшадан қазақшаға аударыла бастады. Соның бірі продюсер мамандығы кітабы. Автор Гүлнар Әбікеева: ұйымдастырушылық қабілетіңді аша білетін және арттыратын оқулықты жазу осыдан 12 жыл бұрын ойына келген, бірақ сәті биылға бұйырған екен. Кітапта продюсерліктің майын ішіп жілігін шаққан кәсіби 10 маманның іс-әрекеті суреттелген. Яғни Максим Смағұлов, Ораз Рымжанов, Сайын Ғабдулин, Гүлнар Сәрсенова және тағы басқалары. Жалпы туынды қазіргі жастарға өте қажет оқулық. Кітаптың толыққанды шығуына атсалысып, әдемі дизайнмен әрлеген автор Анастасия Тәукел. Ол әрі оқырманға шығарма қызықтары пайдалы болу үшін кез келген қажетті деген элементті қолдана білді. Жалпы туынды оқырмандарға бір шыны кофе ішіп отырып, өз білімін қалай сатуға болатыны жайында кеңес береді. Одан бөлек елімізде фильмді немесе телесериалды түсіру технологиясын тереңінен үйретіп, кеңсе жұмысын ұйымдастыру туралы да сөз қозғайды. Кітапта әртүрлі форматтағы сметалар мен кино өндірісінің құжаттарының үлгілері суреттелген. Бұл әсіресе продюсер болуды таңдаған жас мамандар үшін таптырмас оқулық, дейді өнертанушы. Профессия продюсер деген кітап 2021 жылы жарық көрді. Сосын сол кітап шықсы менен, бізде презентациясы болған кезде, мен авторларға белгілі продюсер Әлия Уалжанова мен белгілі кинотанушы Гүлнар Әбікееваға ұсыныс тастадым. Мынаны қазақ тіліне аудару керек, өйткені біздің қазақ тілді студенттер бұны білу керек деп. Тек қана оқу құралы емес, бұл кәдімгі кез келген кино маманының үстелінде жататын бір құнды дүние деп есептеймін. 2 жыл бұрын жарық көрген орыс тіліндегі оқулық бүгінде бірнеше жоғары оқу орындарында қолданыста. Одан бөлек автор кітап барлық жастағы оқырмандарға арналған, дейді. Яғни бұл салаға қатысы жоқ адамдарды да жалықтырмайтынына сенімді. Салтанат Шырынхан, Алмас Нұрдос, КТК, Алматы.